Селям алейкум, достлар, сабалар хайыр. Бұл фортуналы конышма вақыты сағылғыңызға зарар кетірір. Сағылғыңызны ве гүзел кейфіңізні сақламақ үчін, яны елны ве келеджек тәтелерні насыл кечірмек бүгін бір қач тепсие берерміз. Ойлы көрінек, елда бір кере өзіне ең зарарлы мақсулатларыңыз мұсады етмек мүмкін, ама ұнытмамақ керек. Яны елны бізге же қайт етеміз, ве бізім аш әзім әтуіміздің системасы күндіз кебедегіл башқа жачалыша. Сабақтан әр қоранта яны елға азырланмаға башылай, түрлі емеклеріні пышырып, ақшамны беклейлер. Аша дерлен өвлер, толысынен пышмеген ашылар ве ашқазанның башқа меселелері, яны елның ең тарқатылған алсызлығы ола. Бұл табиғи ки, чүнкі яны елда лезетлі, татлы деликатеслеріні ашамақ мүмкін. Унутманыз, бұл мақсулатларыны сабайы да күндіз ашамақ яқшы олыр, яда хавсыз вазиетте. Іште яны елда бұлардан өзіні тұтмақ керек. Яны елда артқач ағырлықны алмамақ үчін диетологлар углерод ве яқ олған ашлардан тарафсыз олмақ тевсей берелер. Учитывая то, что это ночной прием пищи, необходимо более легкую выбирать пищу. Причем отводится на прием еды достаточно немного времени, поэтому не стоит, конечно, наедаться жирной, сладкой пищей. Лучше выбирать более постные блюда, выбирать белковые блюда. Это, например, рыба, можно даже красную жирную рыбу. В ней содержится омега-3, очень полезный как раз компонент, который необходим и для иммунитета, и для укрепления здоровья. Поэтому красную рыбу я бы посоветовала как основное праздничное блюдо использовать. Можно даже использовать и жирный вид птицы. Единственное, что не следует употреблять в пищу шкурку. То есть шкурку отделяем, а непосредственно уже само мясо едим. Если вопрос стоит о том, что человек имеет лишнюю массу тела, лучше выбирать более постные части. То есть это грудка, нежели бедра птицы. Байрамға емлемемек үчін бір қач күнденевел өзіңізге еңгіл күнлеріні тешкіл етіңіз. Күнде 1,5 литра қатық яд алмаларыны ашыңыз. Ашларыңызда чоқча қартоп дегіл, хавуч яда қияр қошыңыз. Ашаған сон маса башында отурманыз, чоқча арекет етіп ойныңыз. Шенліні светішарыға чықыңыз, яны елді фай сүретті қаршыланыз. Байрам вақтында физик фәлікні ұнутманыз, достылар. Сағылғыңызға мұқайт олыңыз. Яны ел қайырлы олсын.